қайырлы күн барша оқушылар қалдарыңыз қалай ә, бүгін біз бонустық бес нұсқаның төртіншісін талдайтын боламыз сонымен алғашқы талдайтынымыз ол әрине математикалық сауаттылық бірінші есеп так түбір асты жиырма бір саны екі натурал санның арасында орналасқан ол сандар қандай сандар енді түбір асты жиырма бірге жақын тұрған тебрасын шығатын санды іздейміз. ол түбірасты 16 бар, және оң жағында түбрасы 25 бар. Бұл бізде 4 деген сөз, мына жағында 5. Яғни 4 пен 5-тің ортасында және олардың қосындысы бізде 9-ға тең. Так, 3-ке, 7-ге бөлгенде бір қалдық қалатын екі таңбалы натурал сандар дейін. Міне, тексеріп -тек алайық қараңыздар. 15-ті 3-ке бөлсек, бізде қалдық қалмайды мүлдем. Яғни 15-ті бар, мына екі мұсқан 1 алып тастаса солға болады. Так, ә, енді мұна жақта тексеріміз мені мұналар болып қалым күн. 22-ке бөлсен, 22-ні 3-ке бөлсен де, 7-ке бөлсен де 1 қалды қалады. Дұрыз. 43 3-ке бөлсек, е, yeah, тоже 14 бүтін 3-ден 1 болады. Мұнағы да 1 қалды қалады. 7-ке бөлсен, 6 бүтін 7-ден 1, тоже 1 қалды қалады. Мұнау, ол, ол да солай. Дұрыз. 64-ті 7-ке бөлсен, 63, 9 бүтін 7-ден 1, 1 қалды қалады. 3-ке бөлсек де, жиырма бір бүтін үштен бір бір қалдық қалады енді сексен енді бізде сексен сегізді жетіге бөлген кезде қараңыздар бізде сексен төрт болады да ар жағында төрт қалдық қалады мынау дұрыс емес дәл осы бірақ сексен бес болса міне мынау дұрыс көрдіңіздер ма мына үшеуін тексердік қой енді сексен бес сексен төрт жетіге бөлінеді и сексен төрт бөлінеді да бір қалдық қалады жауабы д бес жүз қырық саны Ә, санының жай бөлгіштерінің саны дейді ә, қазір бөлгіштер дегеніміз нелер қараңыздар бөлгіштер дегеніміз так бізге оны бөлгіштерге жіктеу керек так ол былай ә, қаншаға бөлінеді соған бөліп тастаймыз иә бірінші бес жүз қырық алтыны так бірінші екіге бөлеміз ең кішкентай санға бөліп көреміз 546 жүз қырық алты еке бөлеміз так 280. жүз сексен үш болу керек қателеспесем так екіге бөлеміз иә Ек жетпіс так екі жүз жетпіс үш дейді енді де ол екіге бөлінбейді үшке бөлінеді ма үшке бөлінеді екен бұл мінек еке цифрларын қосқанда үшке бөлінді сосын ары енді екі жүз жетпісті үшке бөліп көреміз екі жүз шығады екен так үшке бөлдік 91 шықты енді 91 қандай санға бөлінеді 91 бір жетіге бөлінеді мынаның барлығы жай сандар көріп тұрсыздар ма міне екі үш жеті барлығы жай сандар ол бізде ә, бөлген кезде 13 үш болады так енді он үшті қаншаға бөлеміз үшке бөлеміз он үшке бөлеміз қайтадан сонымен міне бір болады бір қалды сонымен ә, бізде 546 деген сан бөлгіштері екі үш жеті он үш екен мынаның барлығы қандай сандар жай сандар бір жай санға жатпайды сонда оның төрт жай бөлікші бар екен 546 деген санның төрт жай бөлікші бар сонымен ары қарай жалғастырамыз жаңа логикалық амал ә, келесі өрнекпен анықталған 18 сегіз бен төртті орнына қоя саламыз так да. он сегізді екіге көбейтеміз отыз бөлеміз F деген орнына төрт тең болады тоғызға бесінші есеп так ойын сүйегін лақтырғанда жұп сан шығуының ықтималдығы енді ойын сүйегі дегеніміз алты несі бар алты сан бар оның ішінде лақтырған кезде алты сан түсуі мүмкін оның ішінде жұп сан бізде үшеу ол екі төрт және алты сонда жұп сан түсу ықтималдығы екіден бір немесе нөл бүтін оннан бес так облыстық олимпиадада айжан қиба руслан айгүл және жанат қанша адам бес адам жүлделі орындарға ие болды олардың бір қатарға тұрып әртүрлі неше тәсілмен суретке түсуіне болады енді бізде бес адам қанша түрлі тәсілмен ауысып тұра алады бұл бізде комбинаториканың алмастыру деген несіне келеді екен формуласына келіп тұр екен яғни бізде бес адам олар қанша түрлі тәсілмен алмаса алады десек бізде қанша 120 деген жауап шығады екен Та, астана қаласынан павлодар қаласына жолға шыққан машина бір сағатта жолдың 19 тоғыздан төрт бөлігін жүрді дейді егер оның жылдамдығы бір бірқалыпты болса онда барлық жолға қанша уақыт жұмсайтынын анықтаңыз енді қараңыздар бізде жалпы ә, бір сағат не ол неге жұмсады бір сағатты ол 19 тоғыз бүтін он деген бөлікке жұмса ал бізде барлығы ол бір бөлік бір бүтін нәрсе осыған қанша уақыт жұмсайды десек енді бұл жерде уже түсінікті бір мен бірді көбейтеміз мынаған бөлеміз сол кезде ол орындар ауысады он тоғыз бөлінген төрт сағат уақыт жұмсайды екен ол бізде так төрт бүтін төрттен үш қой так да, енді осы төрттен үш дегенді бізге минутқа айналдырып берген болуы мүмкін иә yeah, көріп тұрмыз так да, оны қалай минутқа қалдырамыз ол төрт бүтін деген төрт сағат деген сөз ал төрттен үшті минутқа айналдыратын болсақ ол бізде көбейтілген алпыс так мынау он бес көбейтілген үш қырық минут міне төрт сағат 45 бес минутта барлық уақыт жұмсай деген екен барлық жолға так жетінші сегізінші есеп мынау бізде жетінші есеп еді так қазір көрейік мына жетінші алтыншы есеп қандай еді а мынау алтыншы есеп екен на нөмірлері ауысып кетті ғой мынау жеті бізде сегіз мына сандарды қолданып неше тәсілмен дұрыс жай бөлшек құрастыруға болады дейді енді бұ қайталанып келіп жүрген есептердің біреуі енді үш деген санмен біз ешқандай бөлшек құра алмаймыз өйткені ең кішкентай ол бізде жетіден үш деген сан бар так да, болды жетімен бізде бір ғана бөлшек енді онмен оннан үш және оннан жеті деген екі бөлшек құрастыра аламыз он бірмен ше он бірмен мына екеуімен де құрастыра аламыз үш жеті он Мені 11 мен 3 еу. Оның барлығы бізде дұрыс әрі қысқармайды көріңізе ма? Енді 13 пенше, 13 пенде. Енді арғарай жазыпқа жетемес сияқты, өткен ұжы түсіндікті болу жатыр. 13 пен біз қанша аламыз? Оның алдында қанша сан бар? 1, 2, 3, 4. 4 бөлшек бөлші аламыз, 13 пен. Ал 19 пен, 19 пен қанша бөлші құрастырғамыз? Қарыңыздар бір екі үш төрт бес бес бөлшек құрастыра аламыз оның бәрін жазып отырып қажет емес уже түсінікті неге өйткені он тоғызға ешқандай сан бөлінбейді ғой а қысқармайды сонда бір екі үш төрт бес алты он он бес қысқармайтын бөлшек құрастыруға болады екен так гүлнар компьютерлік график арқылы төмендегідей сурет салды дейді мінекей мына сурет салды сурет бойынша кіші шар көлемінің үлкен шар көлеміне қатынасы дейді есеп өте оңай қараңыздар кіші шардың радиусы мінекей міне тұр үш онда оның көлемі не болады или бұл есепті көлем формасын салмай ақ былай оңай түрде түсіндіре салайын кіші шардың көлемі үш радиусы ал үлкен шардың радиусы мін мына жерден мына жерге дейін ғой ол бізде алты мынадан не кесілген алты енді қараңыздар радиус деген ол сантиметр мынау мен қазір не алып тұрмын екі ек шардың радиустарының қатынасын аламын ал маған табу керек олардың нелерін көлемдерінің қатынасын ал көлем дегеніміз о, бізде көп деген ол бізде куб деген өлшем бірлікпен келеді енді қараңыздар мына екеуі тең болмай тұр қазір неге өйткені мынау сантиметр мынау сантиметр куб ондай болса мен радиустарының қатынасын кубтасам олардың көлемдерінің қатынасы шығады екен міне осы нәрсені түсініп алсақ есеп өте оңай ол бізде сегізден бір деген жауапты береді екен ә, ол д нұсқасында так онда ас өрнегінің мәнін табыңыз дейді Үхым. та енді бұл жүйе түрінде берілген сияқты кәдімгі қазір мына бос орындарды толтырып кете берейік енді бізде оныншы есеп а тең үш б қосу бес б тең үш цы, дейді б қосу ц тең сегіз болса дейді Онда а мен с ның көбейтіндісінің мәнід енді не істейміз бұл жерде өте оңай нәрсе бар мына б ны жерге қоя салсақ болатын саған. сонда үш с қосу с тең сегіз деген теңдік аламыз бұл жерден с ның екі екені түсінікті енді ц табылды онда осын сын ны әкеп жерге қойсақ б бізде қанша алты болып тұрғаны түсінікті енді алтын әкеп мына жерге қойсақ 6 алтын, алтыны үшке көбейте он сегіз он сегізге қосамыз 23. Енді бізге тап деп жатыр. 23 пен ненің көбейтісін сының. С2 Цы кетен. Онда 46. Келесі. 11-ші есеп. Бұл да бізде келіп жүрген есеп. Тап, 10 миллион бактерия бар дейді. Тұмау эпидемиясы кезінде 100 мұнға дейін күнде өсі отырады екен. Бізге айтады, анықтауға бұл аналған функция деңдеуін құрыңыз. Және 3 күннен соң бактерия саны ұйықтап алғанда қаншаға жетеді дейді енді қараңыздар бізде 10 миллион деген 10 көбейтілген онның алты дәрежесі жеті ноль міне мынау бізде адам ағзасында өзінің бастапқыда болған бактерия саны енді осыған үш күнде қанша қосылады екен әр күн сайын жүз мың қосылады екен жүз мың деген ол онның бес дәрежесі міне мынау бізде үш күннен кейін болатын бактерия саны енді қараймыз жеті а мына екеуін қосайық айтпақшы Ол бізде сонда не болады қараңыздар, 10 миллион, ә? 300 мүн. Мені ә. 300 мүн, и мына 10 миллион. 10 миллионда бізде не болу керек? Так, бір ә, не артық кетті баған сияқты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, артық сал жердің. да жерде, 0-ды. Так, но бізден ал бомау керек, не, 10 миллион 300 жүз так е, неге екі жерінен мен бізде 300 міне он миллион 300 бактерия болады екен бізде 3 күннен кейін және оның теңдеуі Міне тұр міне 100 мың мына жерге үш күн болса үшке қой саламыз иә так міне мынаның бәрі дұрыс кептір, Міне, мінеі қасы дұрыс қалғандары сәйкес келмейді екен е, мынау аз бұқ қалған мүлден так 12 шартты пайдаланып x және y бағаны салыстырыңыз дейді енді де бұл модульға модульдік қасиетіне берілген есеп модуль бізде сан он болып шығады минус төрт модуль 4, төрт төртке үшті қоссақ жеті төрт жүз қырық бір түбір сонда ол бізде үштен бір деген сан екен б ны тексереміз түбір асты жүз қырық төрт ол он ал минус бес бес болып шығады минус жеті жеті болып шығады он 12 екіні он екіге бөлсек бір кім үлкен әрине бізде б саны үлкен бір үлкен болады сонда y үлкен болады екен енді ондай бізде нұсқа жоқ көріп тұрсыздар ма ондай нұсқа жоқ бізде оның орнына не тұр мынандай бір нұсқа тұр екен қараңыздар е деген x тең дейді яғни үштен бір иә x деген бізде y бөлінген үш y деген бір ғой бір бөлінген үш мына нұсқа бізде дұрыс келіп тұр бұл жерде жалғастырамыз он үшінші есеп кестеде сандар белгілі бір заңдылықпен бе орналасқан сорақ белгісінің орындағы сандын дейді енді бұл жерде ойланып көреміз қандай заңдылық бар 4 төртке көбейтілген төртті азайтқан сияқты иә төртке көбейткен төртті азайтқан төртке көбейткен 4 азайтамыз он алты өте оңай екен так суретте сандар белгілі бір заңдылықпен бе орналасқан x пен игректің мәндерін тауып онда түбір астында y, y x қосу y, минус x деген өрнектің мәнін табыңыз енді бұл жерде не байқаймыз x бірден шығып тұр екі есе көбейтіп жатыр мін көрдіңіздер ма екі есе көбейіп жатыр онда x бізде сегізге тең так он төртінші есеп 8 сегізге тең екені бірден түсінікті арғарай на мына жақта да 2 есе көбейіп жатыр байқасаңыздар мына жерде де 2 есе көбет. y бізде қанша болып тұр 20 болып тұр значит Енді бізге x пен y-ді түбіріне ал дейді, қосып, x пен y-ді қоссақ түбірі астында 28, оны бөлді де y x-ке. 20-дан 8-ді айтсам 12. Ал енді қараңыздар, ә, түбірі 28 деген, ол 4 пен 7-нің көбейтіндісі, сонда ол 2 түбірісті 7-ге тең. Ал мына бізде 12 қысқарады, сонда түбірісті 7 бөлінген 6 деген жауап шығады 2 так радиустары бірдей төрт шеңбер қиылысқанда ең көп дегенде неше бөлік пайда болады дейді так өте қызық сұрақ төрт шеңбер бір бірімен қиылысқанда дейді енді оларды қалай қиылыстырамыз қазір көрейік бұл 15 ші есеп шеңбер мінекей қиылысу үшін енді екінші шеңберді мен бұлай орналастырам бәрі бірде сонда бізге төртеуін де максимально қилыстыру үшін олар налада да мен солай орналастыруым керек мінекей қазір міне былай иә yeah? м mm -hmm. барынша көп бөлік шығу үшін мен оларды осылай и енді бізге төртіншісі шеңберге келейін деп тұр төртіншісі де мына жерге орналасады да. мінекей көрдіңіздер ма қандай бір сурет узор сияқты нәрсе пайда керек мінекей оларды осылай орналастырған кезде ең көп бөлік пайда болады екен сонда қанша бөлік шығады иә мына үлкен бөліктері үшеу ә, ой төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он он бір және он үш немен бөлік пайда болады екен төртеуін бір бірімен көстерған кезде. Мінекей. Так, 16-шы есепке келдік. Так, Нурбол үшін 80 метр көбелген 60 метр болатын. Төртбұрышты алаңның жиегімен толық 10 айналым жасап жүгірді. Нурболдың қанша қанша қашықтық жүгірді дейді. Енді бізде алаң 80 де алып сеген. Енді жиегімен деген бұл периметрмен жүгірген ғой, сонда. Енді 80-ге 60-та ә, 140 280 м, біз, значит, бізде периметр, яңыз, бір круг ол бізде 280 метр. Енді соны 10 круг айналып болса, онда 280-ді не істейміз? 10-ға көбейтеміз, 2800 м түгірген деген сөз. Енісқасында. Так, m, n, n, n 9 сандардың арифметикалық орташасы 143-ке тең болса, онда n саны неге тең деген аңтаңыз дейді. Енді бұл жерде не бастаймыз? бұл жерде арифметикалық орта үш үшеуінің қосып үшке бөлгендегісі ғой сонда қараңыздар мн ой мн NN, н және н 9 деген санды қосқан кезде онда үшке көбейтейік мынаны 143 қырық үшке көбейтсек бізде 129, жиырма үшеуінің қосындысы значит 129 деген сөз енді қараңыздар бұл жерде не байқаймыз мына тоғыз деген сан кеп қосылған ғой үшеуі қосылған кезде соңында тоғыз деген сан кеп қосылған сонда мынадан тоғыз шыққан ондай болса мына n тоғыз деген санды алып тастаған кезде мына екеуінің қосындысы не болу керек бізде немен аяқталу керек ноль деген санмен аяқталу керек ноль деген санмен аяқталған санға тоғыз деген санда, ә, сан мен санды санмен аяқталған санды қосқан кезде міне тоғызбен аяқталған сан шығады енді қандай санды н н бұл жерде екі санды қосқан кезде кіммен кім қосылады n мен н қосылады нөл болады әрине бес бесті ғана міне беспен аяқталатын санға беспен аяқталатын санды қосқанда нольмен аяқталатын сан шығады оған тоғызбен аяқталатын санды қосқанда тоғызбен аяқталатын сан шығады болды бізге н ә маңызды емес ең бастысы бізге нді тап деді ол беске тең екен так кестенің құру заңдылығын анықтап сұрақ белгісінің орнындағы санды табыңыз дейді так бұл жерде не байқаймыз қалай заңдылық тігінен ба әлде көлденең ба так бірінші көлденең тексереміз алты қосылады Сосын үш азайтылады екен. Қызық. Так, үм, төрт қосылады. Бұны жерде үш азайтылады. А, 2 азайтылады. А, сөйт сүнікті. Төрт қосылып, оның жартысы азайтылады. Бұны жерде қараңыздар. Енді қанша қосылады ана жерге? Көрекші. 13 қоса, -ші. 29 болу үшін 16 қосылады. Демек, 16-ның жартысы 8 жартысы азайты жөреміз. 21 шығады деген сөз. Так, келесі көп балалы отбасында жеті бала алманы алты бала өрікті бес бала жүзімді жақсы көреді төртеуі алманы да өрікті де үш бала алма мен жүзімді екі бала өрік пен жүзімді жақсы көреді екен ішінде біреу ғана алма өрік жүзімнің барлығын жақсы көреді неше бала бар енді бұл классикалық есеп бізде бұрыннан келіп жүрген так мұндай есептерге біз не арқылы шығарамыз вен диаграммасы арқылы шығарамыз яғни бізде үш түрлі не бар екен бала бар так алманы өрікті және нені жақсы көреді не? иә так онда үшеуін салайық міне біреуі алма біреуі өрік и біреуі не болады екен қазір бізде жүзім болады иә опа так так мінекей үшеуін алдық дейік енді оларға ат қойып қояйық мынау бізде алма болсын Ә, мынау бізде жүзім болсын а мынау бізде өрік болсын міне ә, үшеуін жақсы көреді енді біз бұндай есепті шығарар кезде дәл ортасынан бастаймыз яғни үшеуін де жақсы көретін көріп тұрсыздар ма үшеуінің тұрған жерін міне ә, үшеуін де жақсы көретін бізде бір ғана бала бар міне ә, ортаға жазып қояйын бір бала шеуінде жақсы көреді екен енді енді біз мына шеттегілерді мыналарды табуды бастаймыз мыналарға так алма мен жүзімді жақсы көретін қанша бала бар так көрейік ә... екі бала так төртеу алма мен өрікті үш міне алма мен жүзімді жақсы көретін үш бала бар міне ондай болса мына жерге екі қоямыз неге өйткені алма мен жүзімді жақсы көретіндер үшеу болып тұр мына жерде міне мін. толық қосқан кезде так ары қарай төртеуі алманы да өрікті де жақсы көреді дейді онда мына жерге үш деген сан келеді неге өйткені міне алма мен өрік жақсы көретіндер мынаның ішінде орналасу керек төрт болып тұр және бізде өрік пен жүзімді жақсы көретін екі бала бар онда мына жерге бір деген сан қойылады міне өрік пен жүзім сонда екі болады енді біз не істейміз тек қана алманы жақсы көретіндерді табамыз так алма бізде жалпы жетеу ғой көріп тұрсыздар ма жетіден біз не істейміз мына алтыны алып тастасақ бір бала тек қана алманы жақсы көреді так жүзімге келейік жүзімге келейік так жүзім жақсы көретін бізде бесеу жалпы енді бестен біз мына төрті сонда онда бір бала тек қана жүзін жақсы көреді енді өрік жақсы көретіндер қанша о бізде алтау алтан нені бес таып бір бала тек қана өрік жақсы көреді енді бізде отбасында қанша бала бар дейді ол балалар мінекей н таптық әрқайсысын жіктеп тастадық енді осылардың бәрін қосып шығамыз бір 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 үш төрт бес жеті он сонда отбасында барлығы он бала бар екен соңғы жиырмасыншы есеп так да, кілемше ақ және қара түсті жептермен тоқылған кілемшенің қара бөліктерінің жалпы ауданын табыңыз дейді енді қараңыздар бұл жерде нандай бір ә, қолық жасауға болады қараңыздар мына қара боялып тұрған жер бар ғой сомен мына жер бірдей неге өйткені дөңгілік болғандықтан ол бірдей болады онда мына қара боялып тұрған бөлікті ойша мына жерге әкеліп онда мына менде бос қалады мына астындағы қара бөлікті әкелемін да мына жерге бояп тастасам менде мына жер бос қалады ал мына қара бөлікті мына ақ бөлікке бояп әкеліп тастасам бояп тастасам менде мына жақ толықтай не істейді босап қалады ал мына жағым менде квадратым толық бір квадрат толық, толық болады одан түсінетініміз не сонда бізге мына тіктөртбұрыштың дәл ортасын табу керек жартысын табу керек немесе мына квадраттың ауданын тапсақ не болады екен мына қара бөліктердің ауданының барлығы шығады екен сонда он мен онды көбейтсек жүз деген жауап шығады өте оңай сонымен біз қазір математикалық сауаттылықты осылай аяқтаймыз енді ары қарай математиканы жалғастырамыз математика ә, бірінші есеп так математикаға кірісеміз алғашқы есеп так ірімшікке байланысты сүттен 8 әрімшік алуға болады. 15 кг сүттен қанша килограмм әрімшік? Несеп өте оңай. 15-тің не істейміз? 8 ын таба саламыз. 15-тің 8 ын табу үшін оны 0 бүтін 100-ден 8-ге көбейте салуға да болады екен. Yeah. Сонда бізде жауап қанша шығады? 15-ті көбейтеміз 0 бүтін 100-ден 8-ге. 1 бүтін есеп өте оңа. келесі а шықты теңдеуді шешіңіз бұл да өте оңай есеп екен модульдік теңсіздік бізде екеуі біреуі x тең үш екіншісі x тең минус үш так икс пен игрек теңдеулер жүйесінің шешімі болса онда икс пен игректің көбейтіндісі дейді енді қараңыздар есеп өте оңай болып тұр бұл жерде де не істейміз қосу игрек тең төрт x косу 2y тең 6 болып тұр. Мен істем бұнда есептерді бір-бірінен азайтып шығара Так, x тен x та азайтсам жойып кетет, y тен 2y та азайтсам минус y, 4 тен 6 азайтсам минус 2. Бұдан шығатына y мен 2-ге тең екен. Енді x ті табу үшін әкеп орына қойсам y мен жерге, сонда x ол да 2-ге тең екен. Ал 2. 2 мен 2-нің көбейтінсі 4 деген жауап бұл тоқсан бір оқушы екі топқа бөлініп аудандары бірдей екі жер телімдерін арам шөптен артта берілген телім, телімдерін жер телімдерін бірінші топ бес күнде екінші топ сегіз күнде тазартқан екен бірінші және екінші топтың әрқайсысында қанша бала бар дейді қараңыздар енді бізде бірінші топтағы балалар саны олардың ұм, бітірген күніне кері пропорционал болады өйткені балалар көп болған сайын олар ә, тезірек бітіреді сонда бірінші былай істей салайық міне бірінші бірінші емес мынау екінші топтағы балалардың саны 5x болады бірінші топтағы балалардың саны 8x болады неге өйткені бірінші топ ә, бізде не істеген ертерек бітіргендіктен олардың ә, несі не оқушылар саны көбірек болады екіншісіне қарағанда бірақ ол бізге маңыз демес, бізге екеуін тапсақ болды ғой енді екеуін әкеп қоса салайық тоқсан бірге теңестіре саламыз Сонда 13x тең 91. Ана x тең 7 екен. Онда болса, бірінші топта бізде қанша бала болған? 56 бала болған, екіншісінде 35 болған екен. Теңсіздіктің ең үлкен бүтін шешімін табыңыз. Онда кездерде енді орны қойып шығара салуға да болады. Енді мұны қандай шығара салайық. Так, 4. А, бұл 5 екен. Бұл 5. Так, мынау бізде 4-ші есеп болды жаңа. 5-ші есепте біз не істейміз? Мына жерде жақ, x квадратты жақшын сұртына шығарсақ, x минус 4 шығар. Минус, жақшын ішінде x минус 4 болады. x минус 4-ті жақшын сұртына шығарып менде x квадрат минус 4 деп, нандай көбішке жіктеледі. Мен енді теңсіздікті шарға болады. Жеке-жеке -жек нөлге тең істереміз x тең 4, x тең плюс минус 1. Не Не істейміз? интервалға саламыз сонымен минус бір плюс бір және плюс төрт плюс минус плюс минус бізде минус деп тұр яғни кіші аралықтарды белгілеу керек екен міне есептің жауабы енді бізге осыған теңсіздігінің ең үлкен бүтін шешімі кім болады төрт бола алмайды неге еткені мына жерде тең жоқ сондықтан ең үлкен бүтін шешім бізде үш болады екен келесі алты теңдестер жүйесін шешіңіз не істейміз анықтау облысынан бастауымыз керек болады әрқашан бірінші анықталу облысы логарифмнің саны нөлден үлкен болу керек одан кейін X плюс бір ол да нөлден үлкен болу керек одан кейін астында логарифмде тағы да тұр ол да нөлден үлкен болу керек осы үшеуін жеке бірінші не істеп ал шығарып ала салған ыңғайлырақ болады сол кезде бізге кедергі жасамайды да x үлкен минус 1 x үлкен минус 1-ден, және x үлкен 0-ден. Бұдан үлкен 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 болған кезде ең үлкенін тауып аламыз. Менің мынау x үлкен 0-ден осы шешім болады. Болды, анықтау обысы шықты. Енді біз теңсіздіктердің өздерін шығарамыз. Так, екі жақтан L-лар қысқарып кетеді, сонда 2x қосу 3 үлкен немесе тең x 1 болады. Астында x үлкен немесе тең лн деген ол негізінде екі бар екінің нөл дәрежесі бір так сонда x алып келсек мына жерде X үшті былай апарсақ минус екіден үлкен және x үлкен емесе тең бірден бұл жерден қайсы шығады бұл жерден мынау шығады то есть қиысуы бірден плюс икске дейін болады онда мына екеуін қиғыстырамыз енді біз так мынау бізде анықтау облысы нөлден плюс икске дейін шығып жатыр ал мына екеуін қиысқан жері бірден плюс x дейін болып онда жауап жалпы бірден плюс x дейін тік жақшамен арифметикалық прогрессияда осылай берілген а бірді табыңыз дейді так жетінші есеп өте оңай үлкен мүшеден тоғыз мүшеден тоғызыншы мүшесінен үшінші мүшесін азайтқанда екеуінің арасында қанша 6 д болады 6 айырмашылық бар сонда 45, бес азайту 21, бір тең болады алты Аз азайтатын болсақ бұл жерден қанша шығады екен 24 төрт шығады сонда айырмамыз қанша төртке тең екен енді бізге а бірді табу керек а бірді табу үшін не істей саламыз а үшті қолдансақ та болады а тоғызды қолдансақ та болады разница жоқ а бірді табу үшін мысалға мен а үшті қолданамын не істеймін үштен екі алып тастаған кезде менде а бір шығады сонда а үш жиырма бірден сегізді алып тастаймын 21-ден сегізді алып тастаймын сонда бірінші мүшеміз біздің 13-ке тең екен так функцияның туындысын есептеңіз дейді туындының формуласын еске түсіріп жібереміз осындай кезде сонымен бізде мынау у ә, бөлінген в ға келіп тұр пи деген сан оның туындысы ноль болып ондай болса у бөлінген в формуласы бойынша Асында бізде v квадрат болады яғни косинустың квадраты үстінде у штрих X-тің штрих бір көбейтілген косинус x. Аз азайтылған енді ажақта жақта косинустың туындысы минус симу сондықтан ау плюс болып кетеді көбейтілген тің өзі сонда жауабы енді x негізі мына жаққа емес мынаның алдына жазған дұрыс болады өйткені мына X пен X кетеді деп ойлап қалуымыз мүмкін сонда Мұның жауабы, дұрыс жазатын жазады косинус x, қосу x көбілген синус x, бөлінген косинус квадрат x болуы керек. Так, жерде тұрған сияқты. Мінеген сұғын ұсқасы. 9-ын жесеп. Қабырғалар 5, 6, 7 болатын үшпұршы коэффициенті, қай тең екі болатын гаматетия арқылы түрлендірілді пайда болған үшбұрыштың қабырғалары дейді енді к тең екі деген өзі айтып тұр бізде мына қабырғалар екі есе созылады ұзарады деген сөз сонда он он екі он төрт болды ауызша есеп ешқандай бір қиналатын да есеп емес келесі он так векторның координатасы мына және м нүктесінің координатасы берілген болса с нүктесінің координатасы енді есеп түсінікті бізде cm деген векторның координатасы табылу үшін табу үшін негізі m векторынан с векторын азайтылады так cm мді жазып қояйық ол 3, минус 2, 2 ғой ол қай кезде шығады қараңыздар м нүктесінің координатасынан 5-тен, с ның x иксн азайтқан кезде м нің 4-тен с ның игрегін азайтқан кезде және м нің Z нен c ның зін азайтқан кезде бізде мынау координата шығып тұр дейді болды сәйкесінше теңестіреміз сонда x тең екі мына жерде үшпен теңестіреміз ғой бес минус иксті минус екімен мынаны теңестіреміз игрек тең алты және екімен мынаны теңестіреміз ә, бұл жерден бізде минус бес шығайын деп тұрған сияқты Сонда жауабы 2, 6 және минус 5. Сұғы нұсқасында. Так, арғырай 11-ші есеп. Арифметикал прогрессия құрайтын 3 санын қосынсы 87 дейді. Екінші санын тұлабыңыз дейді. Қазір, так, 11-ші есеп. Бұл бұл сонда, так, так, неге? Бұл адасып кетті. Так, но бізде 9 емес, но 10 еді так алдында тоғыз а тоғыз ауызша болды ғой дұрыс онда мынау бізде енді он бір болады иә так арифметикалық прогрессия құрайтын үш санның қосындысы сексен жеті екінші санды табыңыз дейді қараңыздар үш сан иә yeah. а бір дейік одан кейін а екі дик, одан кейін а үш дейік үшеуінің қосындысы сексен жетіге тең екінші санды табыңыз ә, өте қызық сұрақ қойылған негізі өйткені мына жерде мысалға бізде д ны табу мүмкін емес Үм... а бірді табу мүмкін емес бұл есептердің мағынасы негізі мынандай болады қараңыздар мына үшеуін қосайық иә аш, ашып көрсетейін Енді қараңыздар бізде не шығады үшеуін қосқанда үш а бір қосу ә, үш д шығады енді мен осылардың барлың үшке бөліп жерсем, а бір қосу шығады иә yeah? так мына бізде 29. тоғыз yeah? енді көріңіздер ма мынау а бір қосу ол бізде сол екінші мүшесін береді міне бұл есеп соған арылған. яғни үш мүшесін қосып берсе оны үшке бөлген кезде ортасындағы мүшенің э ә, мен шығаты екен. Мен сонда жауабы 29. Келесі. А ә, так, ә, бүрнектің ә, мәнінің неше пайыз Енді бұл жерде э ә, бөлшекке байланысты берілген екен. Так, ә, 88, анан көбейтуді ойнап біреқ сразу 12 мен 11-нің орнауысақ. Так, ә, 96 шықтына жақта. Сонда нақты 162 көбейту 81 мен қазір ол. 2 шығады. үстінде қанша 81-ді екі көйтеміз 162. Ә, 170 сұлып тұрсында, на жақта. Иә. Yeah. Енді істейміз. 96-ға қосамыз 340-ды. Сонда бізде қанша шығады? 400. Ә, так қай жердің бір жерден қателесіп кеткен сияқтымын қазір мен қайтадан тексеріп шығайын он екі болды иә он екіні сексенге сегізге көбейттім қысқартты асында, қысқарды сексен қосу 96, дұрыс мына жерден мүмкін қателестік па так жүз мен сексен бір қысқарады көбейтіліп тұр өйткені мынанда екі болады ал үстінде жүз алпыс екі қосу сегіз жүз жетпіс дұрыс қой барлығы дұрыс қай жерден ешқандай жерде қате жоқ сияқты так ә, так қазір жүз жетпіс оны екіге көбейтеміз енді өйткені қысқарған нәрсе сол үш жүз қырық оған енді қосамыз тоқсан алтыны төрт жүз отыз алты оның он пайызы бізде мына жерде көріп тұрған жоқпын так қазір қайтадан тексеріп шығайын А, так мына жерде мен екіге ә, ге жіберіппін ғой, ә, тағы да қатем мына жерде менде тоқсан шығу керек бір бүтін ғой бір бүтін деген сөз сексен бірді бірге көбейтемін оған қосамын сегізді ол менде сексен тоғыз шығу керек еді мына жерде мына жерде мынандай шығу керек еді иә осы жерден қателесіп кеткен екен. так ондай болса мен не істеймін сексен тоғызды қазір екіге көбейтемін жүз жетпіс сегіз болу керек онда мына жерде менде оған тоқсан алтыны қосамын так жүз жетпіс сегізге тоқсан алтыны қоссақ так екі жүз жетпіс төрт енді осының он проценті жиырма жеті бүтін оннан төрт шығады міне жауап а нұсқасында мына жерден екі деп ойлып қалыппын так теңістіктер жүйесін шешіңіз дейді Опа, бұл бізде не нәрсеге берілген бұл бізде интервалдар әдісіне берілген керемет есеп мынау так -4, x квадрат минус 4x минус 12, x минус 2-нің квадраты, так, кіші ажықта x қосу 3, астында, так, x шарж берсем, x минус 6 өлден үлкен. Так, ә, не істейміз? Ә, Мұна тенгізілікте жоғардан өзінің дискриминантын шығарсақ болады немесе интервал ә, ветпен шығара салсақ та болады ол жерден x4, x2 так, Асында, x бір жерде x екі не шығып тұр екен так алтмен минус екі шығып тұр ол жақтан астында X минус екінің квадратын нөлге теңестірген кезде осы жерде еске түсіреміз x тең екі бірақ одан екеу шығады неге өйткені квадрат тұрғандықтан мына жақта X плюс үшті нөлге теңестірсем x тең минус үш шығып тұр астында тең және x тең алты сонымен осы екі интервал. енді бір бірімен қиғыстырамыз енді мұқият қараңыздар осы жерде өте мұқият болу керек так әдейі ұзын қылып жатырмын өйткені сан көп так жоғарыда ең кішісі минус екі так минус екі одан кейін екіден екеуі бар и алты ә, 6. 6 бізде шетке қоя салайық енді асында минус үш бар минус үш жақта а мынаны бояп алу керек бірінші плюс минус плюс минус плюс таңба нөлден кіші деген сөз минус аралықтарды бояймыз деген сөз Арғарай. Асында минус үш одан кейін 0. 0 мына екі жерде орналасады міне и 6, алты екеуінде де бірдей так бұл жақта да плюс минус плюс деген таңба қойылып жатыр таңба үлкен бұл жерде енді біз плюс арақты бояймыз міне сонда олар бір жерде ғана қиылысады екен минус екіден неге дейін нөлге дейін ғана қиылсады екен жауабы а нұсқасында келесі так он төртінші есеп так мына есепті қазір бір тексеріп жіберейін ветті дұрыс шығардық па в дұрыс шығардық астында так ә, минус екі мен екі так дұрыс минус үшті қойдық нөль және алты дұрыс барлығы дұрыс екен так он төрт анықтау облысы анықтау облысы дегеніміз не нәрсе өте оңай логарифм анықталу облысы бізде мына логарифм саны не болу керек x квадрат минус екі деген нәрсе нөлден үлкен болу керек енді бұл бізде x минус тұбырасты 2, x плюс тұбырасты 2 деп жүкте салайық. Көбічке жүкте өміз керек. Жеге-жеген өлге тенгесірсек, тұбырасты плюс тұбырасты 2 мен минус тұбырасты 2 шат. Енді осын айкен аламызда. Минус тұбырасты 2 мен плюс тұбырасты 2-ні интервалға сал жереміз. Так, сонда үлкен плюс аралық шығып тұр. Yeah. x шексті минус тұбырасты 2 дейін, A -a, плюс тұбырасты 2 дейін, плюс шексті дейін. Жауабы еміз қасында он бесінші есеп теңдеу берілген шеңбер центріне оордината өсіне қарағанда симметриялы нүктенің координатасы енді қараңыздар өте қызық сұрақ өте қызық қойылған қараңыздар бұл он он бесінші есеп так шеңбердің центрінің координатасы мына жерде x плюс бес болса онда и, минус бес болады x иксі игрегі минус бір болса онда игрегі бір болады иә керісінше бізде енді осы нүктені қазір координатада салайық ол қай жерде тұр Так, мені мінус 5 деген, так, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мені мінус 5 и 1, мені. Бұл нүкте нәжеде тұр. Енді осы нүктені ордината өзіне қарағанда, мұнаған қарағанда симметрия болатын бұлса, оны нан апарамызды, мұна жақа пақ қойамыз. Яғни бұл 1, 2, 3, 4, 5, Опа, 5, онда мұна жерге барады, мені. Кімге қарағанда симметрия болды қазір? Бұл бізде ардината қарағанда симметрия болды, мені а бұл нүктенің координатасы да қанша болады бұл 5-те 1 болады міне жауабы с нұсқасында так келесі 16 шы есеп өрнекті ықшамдаңыз дейді Ықшандай саламыз енді бұл жерден біз бірден не байқаймыз так түбір ішіндегі тұрған өрнек мынау бізде а квадрат минус б квадрат болып тұр Сонықтан соң а квадрат минус б квадратқа салатын болсам бұл 56 минус 56-44 қосалады 100. Бөлінген 5 түбірасты үш болып тұр. Так. Енді түбірасты 100 деген ол бізде 10 қатен. Түбірасты 12 деген ол бізде 4 мен 3-тің көбейдіңсі, сонда ол 2 түбірасты 3 болады. Бөлінген 5 түбірасты 3. Түбірасты мен түбірасты қысқарады. Она мен науқыс қарады 2, 2 мен 4, 4 2 мен 2 көйтсек 4, түбір 2 болды есеп шықты қанұсқасында так апельсин мен алма шырындарының қоспасы бар дейді бірінші қоспада 40 пайыз апельсин екіншісінде 80 пайыз апельсин жиырма литр қоспада апельсин мен апельсин шырыны жетпіс пайыз болу үшін әр қоспадан қанша литр алу керек енді бұл есепті әртүрлі жолмен шығаруға болады мен қазір болад, сіздерге бір тәсілін көрсетемін бұндай есептерде бір қандай да бір ерітіндіге тағы да бір ерітінді қосылады да үшінші ерітінді алынады міне схемасы осындай бұндай есептердің то есть міне біріншісінде 40 пайыз апельсин бар бірінші де. екіншісінде 80 пайыз бар енді бізге осы екеуін қосып 20 литр қанша пайызда қалу керек 70 пайызды алу керек дейді мына екеуінен қаншадан қосу керек не істей саламыз былай істей салайық қараңыздар мынау 40 пайыз деген 80 пайыз деген екеуі біреу астына біреу үстіне жазылады шығатын пайыз ортаға жазылады 70 пайыз сонымен істейміз 80-ден 70-ді айтамыз 10x, 70 тен 40-ді айтамыз 30x. Енді 20 литр деген ол 2 еуін қосқан кезде шыққан ғой, онда бұлса біз нәй екен қосамыз енді өшеде. Бізде қанша жәнеде 30-40x болады, 40x-ті неге тең естіреміз? 20-ға тең естіреміз. Сонда x тау болады мұлса, қол жән 0 бүтін онан 5 болады. Енді осын алып келіп, мұна x-терінің орнына кеп қойсақ, әрғайсының массаж шығады. Сонда мұғын x-ті 5-ке көбетсек, 5 литр, ол қанша мұналық? 5 литр мынау значит он литр деген сөз жауап және он бес келесі теңсестер жүйесінің бүтін шешімдердің саны так сызықтық теңсіздік өте оңай так бірден бес икстен екі x азайтасақ үш икс минус бірді плюс қоға апарсақ минус отыз мына жерде x икстен 2x азайтсақ x, мына жаққа апарсақ минус 9. Сонда, не оладыр, x үлкен немесе тен минус 10-дан, бірақ x кіші немесе тен минус 9-дан деген теністі талып тұрмыз. Қанша бүтін шешім бар? Қазы көреміз. Так, минус 10-дан үлкен, бірақ минус 9-дан кіші. Ә, сонда қилысқан жер минус 10-мен минус 9-дың арасы қанша бүтін шешімі бар? Еке, ол минус 10 және минус 9. 19, ә, бұны да біз ә, алдыңыз сабақта шығарған боладымыз. Көрі қалсаңыздар болады сөз жерден. Қайтадан шығармай қойым, бұл 4 бөлінген түбірасында 19 деген жауықты берген есе. Мақыт алмай қой, келесі 20. Табаны ромб болатын тік призманың бүйір жағының алданы 60 болады. Қабырғасы мен кіші 6 см болса, призман көлем. Мен қараңызды призма деген бізде ол қандай ә, фигура иә табанында ром жатыр дейді так жиырма то есть ол бізде мынандай фигура болады қазір табаны ром а, призма деген ол бізде өзі і міне бізде табанында ром жатқан призма екен енді сәл кішкене қисық болып қалды мән бермей ақ так енді бізге не табу керек бұл жерде есеп негізі қиын емес қараңыздар бүйір жағының ауданы деген сөз бұның бүйір жақтарының барлығы тік түр тұрштар түр болады ромб болғаннан кейін оның барлық табан қабырғалары бірдей ғой а а а дейік мысалы или бізге берілген ба берілген екен алты ғой міне мынау алты дейді алты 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 дейді и бізге бүйір жағының ауданы мына тік төртбұрыштың ауданы алпыс дейді ондай болса біз ол ақпарат арқылы бірден ромбтың ай призманың биіктігін тауып аламыз енді бізге айтады да, ромбтың мен кіші диагоналі алтыға тең дейді да енді ромбтың өзін салайын қазір үстінен қарағанда бізде ромб ол мынандай фигура иә мін призманың үстінен қарасақ ол бізде мынандай фигура мынау алтыға тең дейді и кіші диагональ мынау да алтыға тең дейді так ондай болатын болса бізде мынау ромб мына бұрыш қанша болып тұр ал алпыс градус болып тұр өйткені анау тең қабырғалы үшбұрыш так бұдан түсінетін нәрсеміз бізге призманың көлемін табу үшін s табан көбейтілген h деген формула керек призманың көлемі табанның ауданын табу үшін табанда ромб ромбтың ауданын формуласын еске түсірейік ол а квадрат синус альфа деген формула бар осыны қолданамыз h бізде бар онға тең а квадрат деген ол отыз алты синус алпыс градус ол бізде түбір асты үш бөлінген екі көбейтілген он Амин ауқыс қаратын 5. Сонда 180 түбір асты 3 деген жауап талайын деп тұрмыз. Сы нұсқасында. Болды. Жырмасын кесе осымен шықты еді. Жырма бір. Так, бөлшектің ерасаналықтан құтылу керек дейді. Енді ерасаналықтан құтылу бұл жерді қиын нәрсе емес. Так, бізге не істеу керек? Дәл осының на бөлімде жатқандың түбірасты 5 плюс түбірасты 3-ке көбейте салу керек. А квадрат минус Б квадрат деген формула келеді. Сол кезде астында түбірасты 5 квадраты 5 минус 3 2 деген жауап шығады. Ал үстінде қарасаңыздар, бізде мына екеуі бірдей ғой, мынаның квадраты. Онда А плюс Бның квадратының формуласы бойынша А квадрат 5 плюс екі а б екі түбір астында он бес қосу б квадрат яғни үш енді бізде 8, сегіз иә сегіз қосу екі түбір асты он бес шығып тұр ғой қазір екіге бөліп жіберсек онда төрт плюс түбір асты он бес деген жауапты алады екенбіз міне мына жауап қазірше дұрыс болды осы ғана дұрыс келеді басқалары бізге ә, сәйкес келмейді деген бір ғана жауап дұрыс 22. математика теңдеуді шешіңіз дейді енді не байқаймыз екеуінің ә, негіздері бірдей болғандықтан дәрежелері қосылып кетеді так үштен екінің дәрежесіне болады x қосу x минус екі онда екі икс минус екі болады ал бір дегенде ол кез келген санның нөл дәрежесі екенін ескерсек қысқарып кетеді та, сонда x-тен бір деген жауап шығады екен мінекей бір деген бізде бір ғана нұсқада тұр yeah, иә Е, басқа жоқ так жүйесіндегі x пен y-тің көбейтіндісінің мәнін табыңыз дейді енді қараңыздар а, бұл жерде енді неше түрлі тәсілін шарға болады бұны кәдімгідей шығаруға болады немесе былай істей салуға болады бұл жерде мен мынандай бір қулыққа барғым келіп тұр қараңыздар Асында x қосу y тең алты деп тұр ғой ә? мен осының екі жағын квадраттаймын сонда x квадрат қосу екі x y, қосу y квадрат деген тең отыз алты деген не ә, шығады екен теңдеу шығады енді менде мына екеуінің көбейтіндісі бар да айырмасы екен ғой олардың ондай болса мындай қулыққа бара алмайды екенмін иә мен мына екеуінің қосындысы берілген деп ойлап қалдым жоқ бұл әдіс бізге онда болмайды онда амал жоқ не істейміз кәдімгі өзінің тәсілімен шығарамыз жиырма үшті мынау X минус дегенді мен былай жазамын x минус игрек икс плюс игрек деп жазайын тең ноль енді байқасаңыздар бұл жерде X плюс алты мынау бізде мынау алтыға тең ғой енді алтыны нөлге бөліп жібсең бәрібір сонда менде x минус игрек қанша шығайын деп тұр x минус игрек менде 0 шығайын дептір, ал x плюс y тең 6 болып тұр. Екеуін қош жіберетін болса, менде y-тер жойып кетеді, сонда 2x тең 6, x тең 3 шығып тұр. x тең 3 болса, онда y-те 3 ке тең болып тұр бұл жерде. Енді екеуінің x пен y-тің көбейтінісі бізде 9. Енді 9-дың бөлікші бола алатын, сандар, 9-дың өзі бола алады, 3 бола алады, болды. 9 дың бөліпшілері 9 және 3. Так, 24. Ағысының жылдан бұғы 2 км сағатына, қатер менші жылы жамынан болса, қатер 1-ші айлақтан 2-ші айлаққа 4 жарым сағатта барып қайтқан болса, 2 айлақтың қашықтығының сандық мәні жатқан аралықтары дейді. Так, ә, 24-те, -де, 24. Енді қаранызды? Ә, былай ә, мынау бізде екі айлақтың ара міне мынау бізде екі айлақтың арақашықтығы иә осы белгісіз ол S болсын енді ол не істейді бізге ол барып қайтып келеді енді бұл жерде жылдамдықтары берілген ол барған кезде қандай жылдамдықпен барады барған кезде ол жиырмамен барады неге өйткені он сегіз бен екі қосылады қайтар кезде азайтылады он сегіз бен екі азайтылады он алты болады міне енді сонда ол екі айлақтың барған кезде екі айлақтың арасын барған кезде ол с бөлінген жиырма деген уақыт құртады қайтар кезде эс бөлінген 16 деген уақыт құртады сөйтіп барып қайтуға ол төрт жарым сағат уақыт жұмсаған екен так енді осы жерден бізге не істеу керек теңдеуді шығара салу керек болды ортақ бөлім ә, бұл жерде қазір сексен 80 болса мынаған 4, мынаған 5 береміз. Мынаған 80 береміз. Сонда 9S тең 4,5 көбейтілген 80. 9 да былай қарай бөлсек, мынау бізде 0.5 қой. Мм, бұл бізде қанша? 40 шығады деген сөз. Екі айлақтың ары 40. Та 40 қай аралықтарда жатыр? Міне жатыр. Міне жатыр және міне жатыр басқа ә, нұсқаларда ол жатқан жоқ так келесі 25. бес теңіздікті шешіңіз дейді бұл бізде біріктіруге берілген неге өйткені модуль үлкен болса ол біріктіру деген сөз так 25. бес төрт икс минус бір үлкен немесе тең нөлден так не істейміз екі рет ашамыз төрт икс минус бір үлкен немесе тең нөлден и төрт икс минус бір кіші немесе тең нөлден так жауап қызық болайын деп тұрған сияқты өйткені екеуі де бірдей x үлкен немесе тең бірден и икс кіші немесе тең так төрттен бірден то есть мына бізде нөль бүтін үлкен и нөль бүтін жүзден жиырма бестен кіші и бізде бұл бізде біріктіру айтпақшы мына жүйе қолып бұл не деген сөз бұның жауабы кез келген сан бола алады деген сөз біріктірудің несіне салған кезде екеуі де бірдей сан болып қалды и мынау айтады кіші дейді а мынау айтады үлкен дейді сонда не болып кетеді бірігіп кетеді да минус шекстен плюс дейін жауабы кез келген сан міне б және қай нұсқа мынау джи нұсқаларында так жиырма алты жауаптардың ішіне теңдеулер жүйесінің шешімдерін табыңыз енді жауапты тексере салған ең дұрысы болады бұл жерде төрт дәрежелі түбір астында тұрғандықтан бұл жерде қандай да бір санның төрт дәрежесі бар болса соны алған дұрыс болады мысалы так ә, мынаны алып қажет емес мынау бола алмайды так мынау бола алмайды өйткені отыз алтының төрт дәрежелі түбір жоқ мынау да бола алмайды міне мынау сексен бір мен бір болатын сияқты қараңыздар сексен бір мен бір түбір астын алып қосатын болсақ он шығып тұр ал сексен бір кімнің төрт дәрежесі ол үштің онда мынау үш болады мынау бір болады үшке бірді қосамыз төрт бол, 4 екі бөлеміз екі болады міне сексен де бір и керісінше осының бірде сексен бір деген жауабы бола алады міне болды мұны ауызша орнына қойып шығара салдық так жиырма жеті анықталмаған интеграл енді бұл жерде бізге бірінші квадраттап алу керек болады қызық болайын деп тұр бұл жерде қазір так жиырма жеті бұл так бірінші квадраттап алайық квадраттасақ бұл бізде синус квадрат екіті t минус екі синус екіті t косинус екі t қосу косинус квадрат екіті. t и да, та, енді қараңызды. бұл жерде бізде мына екеуінің қосынсы бірге тең ғой так мен әлі интерал тауып жатқан жоқ мен әлі бұны ықшамдап атын ал менде мынау неге тең мынау менде синус 2x-тің формуласын береді да бұл бізде синус 4 тыны ны береді міне д міне мен енді осыдан не аламын анықталған x-тің алғашқы функциясы бірдің алғашқы функциясына т болған екен бұл жерде т болып тұр ғой т болады ал синустың алғашқы функциясы ол бізде минус косинус есте сақтаймыз иә Икен синустың туындысы плюс қой ал алғашқы функциясы минус болады сонда минус пен минус плюс косинус 4 т түрт, и 4 төртке бөлеміз алдындағы коэффициентке бөлеміз плюс т так т 4-тен бір косинус так мынау келмейді мынау келмейді міне кептір. тұр так басқа ешқандай бізде вариант келмейді Біреу ғана тұрыс екен Я, болды так келесі 28. так шеңбердің бір нүктесіне ұзындықтары 9 және 12 болатын сантиметр хордалар ә, жүргізілген бір нүктесінен так егер хордалардың егер хордалардың екінші ұштарының ә, арақашықтығы он ә, 15 сантиметр болса шеңбердің радиусына тең болады а болды түсінікті так ондай болса қазір мұны шығарамыз так Так, жерге шығарайық. Бұл 28-ші есеп. Так. Шеңбер салайық. Так, шеңбер. Шеңбер саламыз. Енді хорда жүргіземіз. Так, хорда міне бір хорда. одан кейін екінші хорда 12-ге тең, Бір нүктеден жүргізген ғой, екі қылды. И бізге айтады, ұштарының мына ұштарын қосқанда 15 шығады дейді. Сонда 9, 12 және 15 дейді мына екен қосқан. Енді қараңыздаршы, не байқаймыз бұл жерден? мынау үш бізде үшбұрыш болып тұр и бұл қандай үшбұрыш Қанда үш бұл жай үшбұрыш емес бұл тік бұрышты үшбұрыш мына жерде египет үшбұрышы тұр тоғыздың квадраты он екінің квадраты он бестің квадраты тең онда мынау бізде тік тікбұрышты үш бұрыш тікбұрышты үшбұрышқа сырттай сылған шеңбердің центрі қай жерде орналасады дәл мынау гипотендузаның ортасында ондай болса мынау бізде диаметр болып қалады да онда шеңбердің радиусы бізде жеті бүтін оннан бес болады мінекей мінекей және мінекей үш нұсқада берілген міне жауаптары табылды 29. функциясының алғашқы функциясын табыңыз дейді біріншіден бұл ә, функцияның берілген өзін бізге ыңғайлап алу керек 29-да. не істейміз ә, косинус а квадрат минус б квадрат формасы бойынша бұны жазып алатын болсақ бізде синус квадрат x минус косинус квадрат x болады ал екінші жақшаны жазбаймын неге өйткені ол менде синус квадрат x плюс косинус квадрат икс ол бірге тең ал мынау менде неге тең болып тұр формулаға тең бірақ орын ауысып тұрғандықтан минус бұл менде косинус екі тің формуласына тең болады неге минус қойдым өйткені мына екеуінің тұр енді алғаш функциясын табу қиын емес Алғаш функция үлкен ф пен белгіленеді иә косинустың алғаш функциясы бізде енді оң таңба сондықтан мына минус сақталады да та. минус синус екі бөлі екі қосу түсі болады. Минус. Так. Мені кей. F нұсқасында тұр. Және мұнау болады. Сы деген бізден кезгелген сан қой. Көріңізе ма? Кезгелген сан болғандықтан бірде 3-те онда тұрған үштен жол. Ең басы минус ә, 2-ден бір синус 2x бар екен. Олды тек қана осы 2F және H нұсқалар дұрыс болады. Келесі 30-ын жесеп қабырғасы екіге тең квадратты цилиндр тәрізді ораған екен цилиндрдің табаны одан енді қараңыздар отызыншы есеп ә, бұл ә, ау, ораған кезде бізде на квадратты қараңыздаршы мына квадратты ораған кезде не болады бұл оралған кезде цилиндрге оралады ғой сонда мынау бізде мына қабырға оның цилиндрдің несін береді табанын береді мынау бізде екіге тең ғой осы екі неге тең болады шеңбердің ұзындығына тең болып қалады шеңбердің ұзындығы ол бізде екі пи р ғой бұдан түсінетініміз бізде мына шеңбердің ә, табанының радиусы бір бөлінген пи ге тең деген міне енді бұның ауданын тап деп жатыр бізде табанның ауданын табанның ауданы бұл бізде дөңгелек қой дөңгелектің ауданы бізде pи р квадрат яғни пи көбейтілген р квадрат деген сөз мынаны квадраттаймыз сонда бір бөлінген пи болады екен мінекей осы екі нұсқа дұрыс болды осымен біз ә, толықтай барлық есептерді шығарып біттік енді ешқандай жерден қателеспеген сияқтымын так қазір енді бұны тексереміз мінекей тексердік так міне барлығы дұрыс шықты алпыс ұпай жинадық математикалық сауаттылықтан жиырма математикадан қырық ұпай барлығы дұрыс мінекей осымен бүгінгі сабағымызды осылай аяқтаймыз егер ұнаған болса пікір ә, жазып ә, лайк басып каналға жазылуды ұмытпаңыздар келесі сабақта кездескенше